Миржан Сатхановтың қала әкімі лауазымына кіріскелі 100 күн болды. Осыған орай шахар басшысы Ақжайық телеарнасы ұйымдастырған тікелей эфирде Оралдың әлеуметтік экономикалық дамуы жоспарына тоқталды. Жол жөндеу, абаттандыру, баспана құрылысы мен инвестиция тарту төңірегіндегі ілкімді жобалармен бөлісті. Бұған қоса тұрғындардың сауал сұрақтарына жауап қатты. Әкім алдымен жол мәселесіне тоқталды. Шахарда 615 шақырым көшенің жартысына жуығы жөндеуді қажет етеді. Оның ішінде 155 километрінде тіптен асфальт жоқ. Яғни жаз шықса шаң, көктемгізде мей батпақ. Әрине мәселен шешу бағытындағы жұмыстарда жоқ емес. Биылдың өзінде қала аумағында 20 көше жаңадан салынса, тағы сондайына күрделі жөндеу жүргізіледі. 35 шақырымдай жолдарды бастап жатырмыз. Енді баршаңыз білетін бұл Әбілқайыр хан үлкен жолы, даңғылы. Жалпы облыстық бюджеттен және өзімізден қазіргі таңда ақшаны тауып, жобаны іске асырып жатырмыз. Екі мезгіл жұмыс жасап, қазіргі таңда екі айдың ішінде бұл жұмыстардың асфальтын аяқтадық. Деркөл елді мекенінде ПДП-2 деп айтамыз, халықтың арасында былтырдан басталған, жалпы жоба құны 3 миллиардтан астам, 50 көшенің жұмыстары басталып істелініп жатыр. Биылғы жылы республикадан 1 миллиард теңге ақша алып осы жұмысты істеп жатырмыз. Тұрғындарда толғандырған түйткілдің тағы бірі ауыз су мәселесі, әсіресе жасқа өзектілеріне түседі. Бұған себеп ескі желілердің жиі істен шығуы. Мысалы, Орал қаласы бойынша 377 шақырым су құбыры болса, соның 60% тозған. Бұған кәріздік сорғы станциясының салынғалы бері жөндеу көрмегенін қосыңыз. Осыған орай қала басшылығы ауыз су желісін жаңғыртуды қолға алмақ. Жаз уақытында көп авария болады. Жаз уақытында жаңа ремонттап жатады деген кейдестық суын. Осы мәселелер алдағы 3 жылда бізде болады. Өйткені біз республикадан осы жұмыстарға 15 миллиардқа жуық ақша аламыз деген үмітіміз бар. Егер оны алып шығатын болсақ, алдағы 3 жылда оларды ауыстырып, үлкен ауқымды жұмыстар атқарады деген үміттеміз. Зашағанда, Ақжайық микрорайонында алдағы Алла қаласа ол жақта да жаңа үйлер салынады. Ол жаққа арнайы 3-ші скважинаны салып, сол жақтан суды шығарып, сол жақтың халқына апару. Яғни біз суды тек қана бір жақтан емес, 2-3 жақтан оралымыз алып келетін болсақ, болашақта бұл мәселе жаңа судың жоқтығын азайтуға болады. Тікелей эфир барысында қала тұрғындары әкімге сұрақ қоюға мүмкіндік алды. Әсіресе қала тазалығы, абаттандыруға қатысты сұрақтар жиі түсті. Бұл бағытта да жұмыстар жүріп жатыр, деді әкім. Атап айтқанда, шаһардағы 54 саябақ пен тынымбақтың 34-і жайластырылған. Оралда 500 аула болса, биыл соның 29-ын абаттандыру қолға алынды. Бұған қоса тұрғындарды Оралда аквапарк салына ма деген сауал да қызықтырады. Қазір өзіңізді білетін боласыз, біздің Орал қаламыздан аквапарк дейді ғой, жазғы демалыс балдарға арналған. Сондайдың бір демалыс түрінде жоқтың қасы ма, сол жөнінде мысалы қазіргі таңда жоспарда бар ма екен сол құрылыс аквапарктың? Аквапарк жөнінде инвестор іздеудеміз, әңгіменің ашығы. Біз жер беруге негізгі жер инфраструктура әкеліп беруге әзірміз. Өйткені қазіргі таңда біздің халқымыз Ақтөбеге, сонымен қатар Орынборға барады, кейде Алматыға арнайы балаларын алып барып жатады. Сондықтан аквапарк үлкен бір менше мәселе. Бұл жөнінде біз жергілікті инвесторларға айтып жүрміз. Эфир барысында қоғамдық көлік мәселесі, бейнебақылау жүйесін жетілдіру, шаһар кенттерінде мәдениет үйін салу сияқты телефон мен әлеуметтік желіге барлығы 100 шақты сұрақ қойылды. Олардың барлығына қала басшысы тұшымды жауап қайырып, әр мәселенің шешімін тәптіштеп айтып берді. Миржан Сатқанов алдағы уақытта да шаһардағы өзекті мәселелерді шешуде халықпен жиі кездесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдап отыратынын атап өтті. Рауан Дәли, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.